Есенсіздер ме? Эфирде әлеует. Еліміздің және жаханның экономикалық жаңалықтарына шолу жасайтын мен Рауан Мыңбаев. Биыл бірыңғай зейнетақы жинақтау қорының таза инвестициялық кірісі 632,3 миллиард теңгеге жетті. Ал ондағы жинақталған қаржы көлемі 5,164 триллион теңгені құрады. Жеке зейнетақы шоттары бойынша салымшылармен жасасқан келісімдер саны 10,1 миллионға жеткені. Мемлекеттік қор өкілдері сондай-ақ биыл 1,2 миллион адам мәліметтерді виртуалды түрде алғанын айтады. Оның 250 мыңының электронды поштасына жеке шоттардың есебі туралы ақпарат жіберілген. Ал 960 мың адам қордағы веб-сайттың көмегіне жүгініп келеді. Биыл Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы 359,7 миллиард теңге үнемдеді. Бұл туралы кәсіпорынның адам ресурстары мен еңбекақыны төлеу басқармасының директоры Серік Әбденов мәлімдеді. Компания сондай-ақ 201,9 миллиард теңгеге операциялық шығындарын азайтты. Ал капиталдық бағыттағы үнем мөлшері 157,8 миллиард теңгеге жетті. Ұлттық оператор бұл шешімді әлемдік нарықтағы қара алтын құнына байланысты шығарған. Әлемдегі экономикалық дағдарыс Қазақстандық еңбек нарығына айтарлықтай әсер ете қоймаған. Бүгінде еліміздегі жұмыс орындарының саны 6,3 миллионға жетті. Бұл көрсеткіш республикадағы экономикалық тұрғыда белсенді халықтың 69%-на тең. Олардың басым бөлігін жалдамалы жұмысшылар құрайды. Жаңа кәсіпорындардың ашылуымен мұндағы көрсеткіш уақыт өткен сайын ұлғайып келеді. Желтоқсан айына дейін елімізде 30 мыңға тарта компания қайта құрылған. Бұдан 5 жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда ол 26%-ға ұлғайған. Ал ең белсенді кәсіпорындар қатары 128 мыңға жетіп отыр. Қазақстандық Кегок компаниясы акциялары халықтық IPO бағдарламасына қосылғалы бері 40%-ға дейін қымбаттады. Тіпті Freedom Finance инвестициялық ұйымы аталмыш көрсеткіш көп ұзамай тағы да ұлғаяды деп хабарлады. Ал инвесторлар кірісі құнды қағаздардың қымбаттауынан 60%-ға дейін артып отыр. Қазақстан қор биржасы үшін таңсық дүние байқалды. Кегок құнды қағаздары нарықтық көрсеткіштерден де жоғарылады. Әрбір акциясын 505 теңгеден сатып алған инвестор кірістер көлемін 60%-ға дейін жеткізе алды, деді Сәкен Өсері. Сарапшының айтуынша, құнды қағаздар өткен жылдан бері белгілі жеңілдіктер арқылы саудаға шығарылып келеді. Ал оған иелік еткендер ішінде шетелдік инвесторлар да бар. Соның арқасында акциялар сатылымы бойынша Кегок, Қазтрансойлды да басып озған. Ирак мұнай министрі Әділ Абд Әл-Махди қара алтын құны қазіргіден қымбаттайды деген болжамын жариялады. Блумберг агенттігі таратқан мәліметке сай министр шикізат бағасы қазіргі ең төменгі деңгейден көп ұзамай көтеріледі деп отыр. Мұнай бағасының өсіміне еш күмән келтірмеу қажет. Қазіргі баға өте төмен әрине. Ол өз кезегінде мұнай өндіруші компанияларға кері әсер етіп келеді. Бірақ менің ойымша экономикалық факторлар мен негізгі көрсеткіштер енді көтеріледі, дейді Әділ Абд Әл-Махди. Ирак шенеунігі қара алтын құнына келгенде белсенділік таныту қажет дегенді алға тартты. Естеріңізге сала кетейік, Goldman Sachs инвестициялық банк тарапынан көмірсутегі шикізатының бағасы 20 долларға дейін төмендейтін айтылды. Қаржы институты бұған Иранның нарыққа қайта қосылуы себеп дейді. Айта кетейік, бұл Ислам Республикасының мұнай экспорты қайта жанданса, ОПЕК елдерінде тәулік бойы 32 миллион баррель өнім өндірілетін болады. (2015-2040 жылдары мұнай сұранысын қанағаттандыруға бағытталған инвестиция көлемі 10 триллион долларға жетуі мүмкін. ОПЕК есебі бойынша бұл көрсеткіш былтыр 7,3 триллион доллардың шамасында еді. Аталмыш қаржы көмірсутегі шикізатының қосымша қорларын барлау және өндіруге жұмсалады. Жалпы ОПЕК өкілдері 2040 жылға қарай қара алтынға деген сұраныс қазіргіден 50%-ға дейін артады деп болжауда. Ал 2049 жылы мұнай мен газдың әлемдік энергия қажеттілігіндегі үлесі 53%-ға жеткізілмек. Мамандар болжамы бойынша 2020 жылы дүниежүзілік нарықтағы қара алтын экспорты тәулігіне 97 миллион баррельге теңеседі. Араға 20 жыл салып бұл көрсеткіш 110 миллион баррельге дейін ұлғаймақ, дейді олар. Сондай-ақ шикізаттың құнына байланысты болжамда көңіл көншітеді. Сарапшылардың айтуынша 2020 жылы қара алтын баррелі 70 доллардан, 2040 жылы 95 доллардан саудаланбақ.
Бүгінгі айтарымыз осы, бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24 кезет сайтынан көре аласыздар. Эфирде амандық пен жүздескенше.